Мереке күндері қаладағы тәртіп сақшылары күшейтілген режимде жұмыс істейді. Полиция қызметкерлері қоғамдық тәртіп пен қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында міндеттерін толық атқарады. Солардың қатарында Гүлахмет Исмайлов та бар. Ұлты әзірбайжан болғанымен Маңғыстау жерінде дүниеге келіп, қазақ тілін меңгерген, бүгінде ел тыныштығын сақтау жолында қызмет етіп жүр. Гүлахмет Исмайловтың ішкі істер органдарындағы еңбек жолы 2013 жылы басталған. Бүгінде Ақтаудағы полиция басқармасында учаскелік полиция инспекторы болып жұмыс істейді. Оның қазақ тіліне деген қызығушылығы бала кезінен туған. Мектеп қабырғасында жүргенде мемлекеттік тілдің мәртебесін көтеру бағытында өткен түрлі байқаудың жүлдегері атанған. Ұлты әзірбайжан болса да қазақ тілінде еркін сөйлеп, оны қызметте қолдануды абырой санайды. Бұл мен үшін үлкен абырой, қазақ еліне, тіліне деген құрметім, ұлттық намысымның, патриоттық сезімімнің белгісі. Ішкі істер органында қызмет атқару кезінде қазақ тілінің беделін арттыру мақсатында өткен мемлекеттік тіл менің тілім атты және тағы басқа түрлі шараларға қатысып, қазақ тілін сауатты меңгергенімді көрсеттім. Мемлекеттік тілді білу, оның құрметтеу менің азаматтық парызым деп білемін. Гүлахмет Исмайлов өзінің қазақ тілге деген жанашырлығын ұжымында да көрсетіп, өзгелерге үлгі болып жүр. 10 жылдан бері бір салада еңбек етіп жүрген әріптесі де оның бойында жақсы қасиеттерінің көп екенін, сондықтан міндетін мінсіз орындауға ұмтылатынын айтады. Әріптес ретінде өте керемет азамат. Жұмыста бірге ауызбіршілігіміз мол. Тапқыр деп айтсам болады, тапқыр азамат. Жұмыс барысында осындай қиын бір шешімдер болған, сондай бір жағдайлар болған кезде дұрыс шешім тауып, жұмыста өзінің біліктілігін көрсететін азамат. Білікті маман деп айтуға болады. Білікті, өзінің ісіне, жұмысына ұқыпты, тиянақты, тапсырма берсе, сол жауапкершілікпен орындайды. Тәжірибелі тәртіп сақшысының отбасында да қазақ тіліне құрмет ерекше. Қазақтың салт дәстүрін ұстанып, дастарханнан халқымыздың ұлттық тағамдары үзілмейді. Мөлдір Батырбай, Саламат Таумұрынов, Дидар.